Құрметті тыңдармандар, әңгіме басталмай жатып, лайк басуды, пікір қалдыруды ұмытпайық және әңгімені соңына дейін тыңдайық. 20 жылдық. Авторы Фариза Мангелдіқызы. Тездеші жаным, әлі салонға бару керекпін. Кеше жазылып қойғаным қандай жақсы болған. Бүгін келіншектер хабарласа бос емеспіз депті. Салон іздеп жүр. Сен салонға бармасаң да әдемісің ғой жаным. Сені алғаш көргенде бояусыз таза табиғи жүзіңмен көріп ғашық болғанмын. Ой, ол кезде бала едік қой. Жүзімізде, жүрегімізде тап-таза. Қазір қартаяйын дедік пе, әйтеуір көзімізге әжім түсіп, бет-әлпетіміз өзгерді ғой. Мына макияж деген жарықтық аз да болса жасырып тұрады. Маған осылай да әдемісің, бірақ өз көңілін қалап тұрса әрине барғаның дұрыс. Қазір міне болып қалдым. Мына бір жері кішкене бұзылып. Осы 20 жылықтан аман есен өткізіп құтылып алсақ, көлікті сатып, жаңасын алмасақ болмайтын сияқты. Құдай қаласа, болады, бәрі болады. Міне оталды. Қазір қолымды жуып кетейін. Күйеуіне сүйсіне қарап қалған Жамал бақытты еді. Отасқандарына биыл 15 жыл толса да, бір-бірінің бетіне келмепті. Бірге ойлап, бірге істеп, барлығын бірге шешіп үйренген олардың ұл-қыздары да тәрбиелі, мектепте озат, оқушылардың қатарында болған. Ал кеттік пе? Деді асыға басып келген Ғалымжан Жамалдың маңдайын иіскеп. Алдымен салонға келіншегін тастап, ұл-қыздарын ата-әжесінің үйіне қара шаңыраққа келіп тастады. Мұнда кіші інісі тұрады. Інісінің келіншегі келін болып келгеніне 2-3 жыл болса да, әлі құрсақ көтере алған жоқ. Сол үшін де қайнағасының ұл-қыздарын қатты жақсы көреді. Сыйлап, есімдерін айтпай, еркелетіп айтады. Апау, ерке балалар келді, деп алдарынан жүгіріп шықты. Сәлеметсіз бе қайнаға, деп сәлемін салып, шай қойып бәйек болды. Жоқ келін, өздерің іше беріңдер. Маған әуре болма, асығыспын. Жеңгеңе баруым керек. Салон деме, соған кеткен. Бүгін біздің 20 жылдық қой. Я, білемін ғой. Сәлем айтыңыз, құтты болсын мерекелеріңіз, деп кіші қайын сіңлісін көтеріп ойнатуға алып кетті. Өзі өте балажан. Ғалымжанның 4 перзентін өз балаларындай жақсы көреді. Ғалымжан әкесінің үйінен шығып орталыққа бет алды. Салонға келіншегін алып кетуге келді. Аяғын жерге тигізбей, үнемі баратын келетін жеріне өзі апарып әкеліп жүреді. Жолдастары алғашында мазақ етіп тиісіп, қатынның айтқанынан шықпайды деп мазасын алатын. Бірте-бірте олар да үйренді ме, әлде жас келе түсінді ме, әйтеуір екеуінің арасындағы сыйластыққа сүйсіне қарайтын болды. Тіпті келіншектері үнемі күйеулеріне осы екеуін мақтап, үлгі алуын айтатын болды. Бүгінде міне, сол әдетінен таймай, салоннан алып кетуге келді. Есікті ашқан күйі Жамалдан көзін ала алмай тұрып қалды. Келіншегінің табиғи сұлулығына сұлулық қосқан бетіндегі жеңіл бояулары өзіне тіптен жарасып кетіпті. Ойбо, біздің бәйбіше сұлуланып кетіпті ғой. Дайынсың ба? Деп күлімдеп кіріп алды. Я, қазір көйлегімді кисем болды. Сыртта күтейін ендеше. Көлік ішінде отырып 20 жылдықтың аз-маз кемшіліктерін ойлап, сыныптастарына хабарласып түгендеп жатты. Кездесудің басы қасында жүріп, ұйымдастырып жүрген 2-3 жігіттің ішінде өзі де бар. Ұстаздарына бағалы сыйлық, сыныптас қыздарына кішігірім сыйлықтар ұйымдастырып қойған. Бұйырса ертең 20 жылдық. Кездесудің 2-ші күні көкке шығып, көлге барады. Оны да ұйымдастырып, қажет заттарын алып қойған. Бір күн сонда түнейтін болып құратын шатырларды да прокатқа алды. Есеп-қисап дәптеріне үңіліп барлығын түгендеп шықты. Осы кезде сұлулық салонынан шыққан келіншегінің бал-бұл жанған жүзін көріп жымиды. Көлікке отырғызып, өте әдемісің, деді. Рахмет, енді тіке мейрамханаға бара берейік. Сенің киімдеріңді де алып алғанмын. Сонда киініп аларсың. Жарайды, екеуі мейрамханаға келді. Әлі көбісі келе қоймапты. Бірен-саран жігіттер қауымы ғана жүр. Охо, Жамал ашылып кетіпсің ғой. Біздің келіншектер ерекше сұлу ғой негізі. Қазір құрдасың да кеп қалады. Ол да салон аралап кеткен. Десіп әңгімелесіп тұрды.
Біртіндеп жұрт жинала бастады. Барлығы дерлік келіп болды дегенде той да басталды. Ерекше форматта ұйымдастырылған кездесу кеші көңілді өтіп жатты. 20 жыл бір-бірін көрмегендер де болды арада. Ұстаздармен арқа-жарқа болып той қызып жатқанда мейрамханаға әп-әдемі бір келіншек кіріп келді. Қолында бір букет раушан гүлдері бар. Бәрі аңтарылып қарап қалды да дереу күтіп алуға жігіттері жағы жүгіріп кетті. Бұл қаладан келген сыныптас қыз Зарина болатын. Құрметті қонақ көріп асты үстіне түсіп бәйек болуда. Кеш өте жоғары дәрежеде өтті. Ұстаздар да риза, сыйлықтар ұнады. Қыздар да мәз. Тым көп шаршап қалмаңыздар, ертең жақсы бір демалыс болады деп ескертті ұйымдастырушылар. Келіншектер жағы қызмет жасап, қыздарға, күйеу балаларға, ұстаздарына сый-құрмет көрсетті. Жамалдың жанына қайта-қайта келгіштеп, бүгін көзіме сенен басқа ешкім көрінбей жатыр деп Ғалымжан құлағына сыбырлап кетеді. Онысына риза болып келіншегі күлімсіреп қоя береді. Сен келіншегіңді айналшықтап қоймайды екенсің, әлде қызғанып жүрсің бе? Қызғанарлықта екен өзі де, деп Зарина жымиып Ғалымжанның белінен түртіп кетті. Жоға, қызғанғаны нес, деп басын қасып абдырап қалды. Кеттік билейік, деді сыныптасы қолын созып. Ғалымжан сасқалақтап Жамалға бұрылып қарады. Жамал ымдап барсаңшы дегендей ишара білдірді. Жарайды деп сыныптасының созған қолын ұстап ортаға кетті. Иә, дым өзгермепсің. Сол баяғы сымбатты жүзің мен жымыңдаған көздерің. Артымнан қалмай жүгіргенде осылай сызылып қараушы едің ғой. Бұл жанарларды әлі ұмытқан жоқпын деп Зарина рахаттана күліп алды. Одан бері 20 жыл уақыт өтті ғой. Бәріміз де өзгердік. Балалық шақ қой, деді Ғалымжан жымиып. Би аяқтала салысымен жандарына жетіп келген сыныптасы Құрал, Зарина, сенімен берейін деп едім, деді жымыңдап. Әрине, мен кетейін, склад жақты қарап келейін, дей беріп еді, шынтағынан тартып жібермей ұстап қалған Зарина еркінси сөйледі. Жоқ, мен Ғалымжанмен билегім келіп тұр. Айтатын әңгімем бар еді. Жарайды ендеше, деді Құрал. Мен ұстаздардың столдарын қарап келейін деп едім, кем-кетігі. Кейін, деп Зарина мың бұрала билей жөнелді. Ара-тұра Ғалымжанның құлағына бірдеңелерді сыбырлап, басын изеп қояды. Жамалдың ойында ештеңе жоқ. Бар ойы кештерін абыроймен аяқтап, келген қыздар мен ұстаздар риза болды, деп жүр. Ғалымжанға керісінше, қыздармен билесеңші, көңілді қайтсын, деп сыбырлап қояды. Ғалымжанның о баста ыртың-жыртыңға құлқы болмаған. Мінезі солай. Бүгін сыныптастарының көңілін қимай біраз биледі. Ішімдікті ішпеді. Қанша іштеп зорлағанымен аузына татып алмады. Көңілді кеш осылайша түн жарымға дейін жалғасты. Жамалдың шаршадым, мен қайта берейін дегеніне көнбей, Ғалымжан келіншегін өзімен бірге алып жүрді. Онысы әрине Заринаға ұнаған жоқ. Қызғанады ма? Өзі қалай? 20 жылдық оныкі емес, күйеуінікі ғой. Сонша сыланып, сипанып, дайындалып, оның үстіне соңына дейін отырмаса болмай ма? Құдай-ау, қайта бермей ма деп ойлап мұрнын тұржитты. Ғалымжан да шаршағанын енді сезіп жатыр. Неше күннен бері тынбай жүгіріп, бәрінің басы қасында жүрді. Есеп-қисап та осының қолында. Сол үшін де қайтып кете алмады. Амалсыз кештің аяқталуын күтіп жүр. Адам аяғы саябырсып, көпшілігі кетіп болды. Әрекеңнен біраз артық сілтеп жібергендер ғана теңселіп қайта алмай жүргені болмаса, Зарина мен бір-екі қыздарды да қайтуға асықпады. Олардың күйеулері де қызып алған. Ал неге екені белгісіз, Зарина жалғыз келді. Сыныптастар арасында бірде Зарина жайлы әңгіме болған тұғын. Бірінші тұрмысы ұқсамапты. Айырылысып, біраз уақыт басы бос болған көрінеді. Қазір екінші күйеуімен бірге деп еді. Бірақ бүгін жалғыз келді. Оны ешкім сұрамады. Жігіттерді көлікке отырғызып, біртіндеп шығарып салып, жүрген күйеуіне Жамалдың жаны ашып кетті. Жаным, кете берейікті, өздері жетіп алар енді. Иә, қазір шығамыз. Жігіттерді үйіне жібермесем, таңға дейін жүре береді бұлар. Келіншектері кетіп қалды уже. Барып демалсын, ертең көкке шығамыз. Жарайды, деп үндемегенмен, іштей Жамал ашулы еді. Барлығына жаны ашып жүретін күйеуіне де
іштей жазғырып алды. Ақыры соңында мейрамхананы өткізіп, есептесіп болып, Жамал мен Ғалымжан үйге қайтты. Қатты шаршаған олар киімшең төсекке құлай кетті де қорылдап ұйықтап кетті. Ертеңіне аздап кеш оянған олар сағатқа қарады да тапырақтап қалды. Телефондары сөнген, іздеп жатқан шығар деп қуаттағышқа қойды да тез-тез дайындала бастады. Әйтеуір үлгеріп келді. Мектеп ауласында жиналып жатыр екен. Барлығы жиналып көкке демалысқа шығып кетті. Қызықтың да басы осы демалыстан басталатынын кім білген. 20 жылдықтың керемет кеші ертеңіне көкке демалысқа шығумен жалғасты. Бірақ демалысқа біразы келмеді. Кешегі кештен шаршады ма кім білсін. Келіншектер жағы тағы да қызметке кірісті. Бұл демалыс кешегідей емес, барлығы еркінси жүрді. Кеше ұстаздары болған соң барлығы дерлік тәртіпті оқушы болып еді, бүгін ерекше. Қалжыңдасып, күліп ойнап жүр. Кешке дейін шатыр құрып, тамақ жасап, дастархан жайып, жігіттер жағы бұл жерден алыстау жатқан көлге кетті. Қыздар жағынан бірен-сараны ғана келді. Көп қыздар кеше отырыстан соң қайтып кетіпті. Тек Зарина мен тағы бір сыныптас қыз ғана қалды. Кешкі ас ішіп әңгіме дүкен құрып отырған олар кенет әңгіме арасында мектеп шақтың қызықтарын айта бастады. Әңгіме қыза түсіп, дауысы жарқын-жарқын шығып, Зарина тоқтамай отыр. Кезінде артынан жүгірген жігіттерді тізіп шықты. Оның ішінде әрине Ғалымжан да бар еді. Өзінің есімі айтылғанда ялып, басын қасып күлімсірегеннен басқа ештеңе дей алмады. Білесіңдер ме, сол кезде мен әдейі Ғалымжанға қарамайтынмын. Оның маған жалына қараған жанарын көргім келетін, мені сүйетінін қайта-қайта айтқанын қалайтынмын. Өзі 2 жыл маған сөз айтып жүрді. Тіпті жоғарғы оқу орнына да мен үшін, мені көріп жүру үшін ұнамайтын мамандық оқығаны әлі есімде, деп рахаттана күлді. Мына әңгімесіне құрдастардың бірі күлсе, бірі жақтырмай, о несі, өткенді қайта-қайта қоймаған нес қозғап, келіншегі де отыр емес пе, деді іштей. Шетте Ғалымжанның иығына басын қойып отырған Жамал күлімдеп, дегенмен нағыз махаббатын кейін жоқтырды ғой, өмірлік жар етіп өзінің шын таңдауын адаспай таңдады емес пе, деді. Әрине дұрыс айтасың. Ол әншейін бала арман, бала махаббат еді ғой, десіп жатты. Қызғаныштың қызыл иті ішін тырнап өткен Зарина бұл жолы үнсіз қалды. Бірақ оның Жамалдың сол кішкентай бір ауыз сөзіне ұстаған кегі өте үлкен еді. Түннің бір уағына дейін ән айтып, гитара тартып, алау жағып құрдастар жақсы демалды. Мен демаламын деп Жамал келіншектермен шатырға кіріп кетті. Жігіттер жағы 2 сыныптас қызды сыйлы қонақ деп күтіп, ішкізіп, жегізіп, билетіп жүр. Тек Ғалымжан ғана ойлы жүзбен бұларға қарап отыр. Шатыр ішінде ұйқылы ояу келіншектер пыш-пыштап сырттағы 2 қызды әңгіме етіп жатыр. Жамал шаршаса да ұйықтай алар емес. Заринаның жымыңдаған жанары күйеуінен басқаға бұрылмай-ақ қойғаны көз алдынан кетер емес. Билесе де, дастарханда отырса да, әрдайым күйеуінің жанынан Заринаны көреді. Ішіндегі отқа май құйғандай құрдас келіншектер де соны айтып жатыр. Жамал мына қатын қояр емес қойып жалмаңдап. Абайлаш әйтеуір, күйеуіңді айналшықтап жанынан шықпай-ақ қойды. Басын айналдырып алмасын. Я, мен де байқадым. Өзі сумаңдаған біреу екен. Байдан байға тиіп құтырған біреу ғой. Құдай сақтасын, Ғалымжан ондайға мән бермейді. Мен оған сенемін, деді Жамал. Я, сен сеніп жүре бер. Ғалымжаныңды таппай, жер сипалап қалмашы әйтеуір, десті құрбы келіншектер. Сыртта 2 қызда ортаға алып жігіттер билеп жүр. Қызып алған Зарина өзіне өтірік мастық салып, Ғалымжанның жанына келіп отырды да алақанын қойып, басын иығына сүйеді. Ғалымжан не істерін білмей сасқалақтап қалды. Жамал көріп қоймады ма екен дегендей шатырға қайта-қайта жалтақтады. Немене, келіншегіңнен қорқып отырсың ба? Жоға, ол не дегенің? Білмеймін, әйтеуір жалтақтап отырсың ғой. Мен әбден шаршадым, біраз демалайын. Таң атқанша да аз уақыт қалыпты. Отырсаңшы, күн шыққанын тамашалаймыз.
ертең-ақ демаласың ғой. Ғалымжан амалсыз келісті. Екеуі оны-мұны еске алып отырды. Зарина айналып кеп, әңгімені орағытып, мектеп шағындағы махаббатын айтып қоймады. Сол кезде өзінің де көңілі бар болғанын тілге тиек етті. Ғалымжан үнсіз тыңдап отыр. Білесің бе, сен маған әлі де ұнайсың, деді Ғалымжанның көзіне тіке қарап. Зарина қайдағын айтпашы, екеуміз де отбасылы жандармыз ғой. Мен артық ештеңе деген жоқпын ғой, маған ұнайтының рас. Сосын мен отбасылы емеспін. Бірақ мен отбасылымын, және отбасыма ешқашан қиянат жасамаймын. Қайырлы түн, деді де Ғалымжан ашулы жүзбен шатырға бет алды. Артынан тістене қалған Зарина, оны уақытында көреміз, деді. Таңертең барлығы көкке дастархан жайып, таңғы астарын ішіп, түске дейін көлге баратын болып келісті. Барлығы жиналып, көліктерімен көлге бет алды. Бүгін Зарина көңілсіз, ешкіммен сөйлеспейді. Тек сыныптас құрбысымен ғана әңгімесі жарасып жатыр. Жігіттер қалжыңдап тиісіп қояды. Не болды? Ғалымжанды өзіңе қарата алмадың ба? Ол оңай шаруа емес. Жамал екеуінің махаббатына біз куәміз ғой. Егер шын қаласам тартып аламын ғой. Қой, тыныштық керек. Бір жымиысып алды да, діттеген жерге келіп, көліктен түсті. Жамал шаршады ма, әлде мына қыз жақпады ма? Әйтеуір тезірек үйіне қайтқысы келді. Ғалымжанға барып айтып еді, бүгін қайтамыз ғой. Түстен соң үйде боламыз. Біраз шыда, деді. Тағы да дастархан жайды. Бұл жолы аз-маз етіп, тек сусындар мен жеңіл-желпі тамақтанды. Жігіттер суға түсуге кетті. Келіншектердің ешқайсысының шомылуға құлқы болмады. Тек Зарина бірге кетті. Суға түсетін киімін киіп, аяғын кердең басып, көлге беттеді. Сыныптастарымен бірге шомылып, сыңғырлап күліп мәз-мейрам. Көл жағасында отырған Ғалымжаннан көзін алар емес, судан шығып жанына барды. Кешегі әңгіме ұнамады-ау шамасы. Маған жақындамай қашып жүрсің. Жоға, о не дегенің? Ендеше біліп қой, мен кеше әзілдеген жоқпын, деп Ғалымжанның мойнына асылды. Жамал сырттарынан қарап отыр. Жанындағы келіншектер де отқа май құйғандай құлақ етін жеп барады. Орнынан атып тұрған Жамал екеуінің жанына жетіп барды. Не істеп отырсыңдар? Деп өтірік күліп. Сыныптастарымды сағынып қалыппын. Бәсе, байқалып тұр, тек ғалымды сағынғаның. Жамал, ұят емес пе, қойсаңшы, біз әншейін. Кездескелі бері жай әншейін деп үндемей жүрмін. Әншейін деп бір түнге барып келетін шығарсың мүмкін. Жамал, доғар дедім. Не болды соншама, қалжыңдауға да болмайды ма? Деді Зарина. Қалжыңдарың асып бара жатқан сияқты меніңше. Ғалым, қайтамыз. Бәріміз бірге қайтамыз біраздан соң. Менің қазір қайтқым келіп тұр. Ал мен ғалымды жібермеймін. Өзің кете бер десемше, деді мысқылдай күліп. Жылап жіберген Жамал теріс бұрылды да көлікке беттеді. Іздегенге сұраған бір келіншек күйеуімен қайтқалы жатыр екен. Жамал бірге ілесіп кете барды. Көлік жүріп кеткенше ішімен үміттеніп келді. Ғалым артынан келеді деп, бірақ үміті алғаш рет алдады. Келмеді. Бетін басып жылай берді. Жамал, қойшы енді, ондай арам ойымыз жоқ ешкімде. Зарина өзі баяғыдан сондай, қалжыңды жақсы көреді. Әдейі сені қызғандырып әзілдеп жатыр. Жас бала болып кеттің бе, жыламашы енді, деп көліктегі құрдас басу айтса, оның келіншегі керісінше қайрай түсті. О несі деп, дап-дарадай әйел ғой. Қоймағаны нес, біреудің күйеуіне жабысып қылмыңдап. Ғалымды алып кетуіміз керек еді. Сен үндемей отыршы, отқа май құймай. Мен басу айтып жатсам, не өтірік пе? Біразға дейін жылап барған Жамал іштей күйеуіне қатты қапалы еді. Қылықтарына емес, ізінен келмегеніне, үйіне емес, сағынған перзенттеріне келді. Ата-енесінің үйіне келіп, балаларын алып үйіне қайтты. Бұл кезде 20 жылдықтың демалысындағылар қайтуға қамданып жатқан болатын. Негізі план бойынша демалыстан қайтқан соң Жамалдар барлығын үйіне қонаққа ететін болып келіскен болатын. Ешкімге әлі айтпаған, тек ғалым екеуі солай шешіп еді. Енді Жамал бұл ойыннан айнып отыр. Заринаны артық көруге құлқы жоқ. Бағанағы болған жайттан кейін ғалым Заринадан кешірім сұрады. Жамал, сенің
қалжыңдарыңды түсінбей қалды Айбек бе? Мен саған қалжың емес деп айттым емес пе? Деді жымиып Зарина. Ал мен оны қалжың деп қабылдаймын. Ал жақсы, сау бол. Қай көлікке отырасың? Мен жүре берейін. Мен сенің көлігіңе отырамын. Менің бе? Біз толып қалдық-ау деймін. Мен қашқақтағаныма қарамастан, Зарина заттарын рұқсатсыз ғалымның көлігіне тие бастады. Үнсіз келіскен ол амалсыз рөлге отырды. Ауылға жеткенше үнсіз келді. Барлығын үйіне тастап шықты. Ал Зарина, қайда барасың? Байқаймын, ешкім қонақ қылғысы келмейтін сияқты. Қатындарын қорқытып қойды-ау сірә, мені тартып алады деген Зарина рахаттана күліп алды. О, не дегенің деп басын қасып ғалым ештеңе дей алмады. Ендеше мені автовокзалға жеткізіп салсаң жақсы болар еді. Екеуі автовокзалға келді. Жақсы ендеше, амандықта жолығайық. Жақсы, жақында кездесеміз деген үміттемін. Деген Зарина ғалымның ернінен сүйіп алды. Көзі ойнақшып тесіле қарады да күлімсіреп бұрылып кетті. Үйіне қайтқан Ғалымжан көлікте ойланып отыр. Қақпадан кіргенімен үйіне кіруге асығар емес. Себебі бағана Жамалдың ренжіп кеткені есінде. Оның үстіне мына Заринаның қылығы да ойландырып қойды. Бәрін қалжыңға санап жүргенде енді кездесу кеші бітті ғой. Заринаны көре қоймаспын. Ештеңе болмас енді деп ойлады ішінен. Оның ойын сыртқы есіктің ашылған дыбысы бөліп жіберді. Жамал екен. Неге сыртта отырсың? Қашан келдің? Қазір келдім. Енді үйге кіріп жатырмын. Сонша кешіккенің не? Заринаны автовокзалға апарып тастадым. Қалаға кетті. Бәсе, соған ұнжырған түсіп отыр екен ғой. Қойшы, қайдағыны айтпай жаным. Көздерің ісіп кеткен бе? Мазам болмай жатыр. Шаршадым. Бүгін екеуміз өзімізге демалыс жариялайықшы жаным, деп Жамалдың иығынан құшақтады. Жоқ, менің үйде демалғым келіп отыр. Қойшы енді, болды кетті ғой. Енді оны көрмейміз. Сыныптас болған соң бірдеңе деуге ұялдым. Оған ешқандай да ойым болған жоқ, деп Ғалымжан ақталып әлек болды. Болды, ақталмашы, қажет емес. Менің расымен де үйде тыныш жерде демалғым келіп тұр. Жарайды ендеше, деп екеуі үйге кірді. Кіші қызы әкесін ерекше жақсы көреді. Күтіп жүр екен. Есіктен кіргеннен мойнына асыла кетті. Жыр болған 20 жылдық та өтті. Тойдың болғанынан боладысы қызық демекші, 1 жыл бойы дайындалған кездесу кеші осылай 2 күнде өтті де кетті. Әрі қарай күнделікті өмірлері өте берді. Бір күні Жамал үйде, Ғалым сыртта, көлігін жөндеп жатқан болатын. Телефоны шырылдай жөнелді. Ешқашан күйеуінің затына рұқсатсыз демеген Жамал бұл жолы да күйеуіне апарып берді. Тұтқаны көтерген Ғалымның түрі бұзылып кетті. Сәлем. Зарина, амансың ба? Атын естіген Жамал ернін бір сылп еткізді де үйіне кіріп кетті. Өзінің күйеуіне шексіз сенетін ол Заринаның хабарласқанына да тіпті ойланбады да. Менің нөмірімді қайдан алдың? Іздеген адам табады ғой. Қалай жағдайың, аман есенсің бе? Жақсы, өздерің қалайсыңдар? Ауылға келгенмін кеше. Сенімен кездесіп кетейін деген едім. Солай ма? Мен, деп біраз үнсіздікте тұрды. Қойшы енді, қашқақтамай. Әлде Жамал тұрма жаныңда? Жоға, тұрса не болар дейсің? Жарайды, кездесейік, қайдасың? Деді Зарина. Көліктің оталғанын естіген Жамал сыртқа шықты. Үлгермеді. Ғалым қақпадан шығып барады екен. Артынан барып жолынан қалдырмайын деген ол қайта үйге кірді. Сол мезетте телефоны шырылдап қоя берді. Алло. Пернеш, қалқалай, естідің бе? Әлгі Зарина келіпті ауылға. Ғалымның нөмірін сұрап біздің жекеңе хабарласты жаңа ғана. Естідім. Ғалым сөйлескен жаңа. Енді не болар дейсің? Ештеңе. Ғалым сыртқа шығып кетті. Соған кеткен шығар. Пернеш, мен Ғалымға сенемін. Ол ешқашан маған қиянат жасамайды. Көзіңді аш, Жамал, күйеуіне сенгенмен әлгі қатынға сенбе. Дуалап алса қайтесің? Қойшы, Құдай сақтасын. Мейлі, өзің біл, бірақ кейін жылап жүрме. Әңгіме осымен аяқталды. Үнсіз отырған Жамал ой үстінде. Расымен соған кетті ме екен? Қайда бара жатқан үнемі ескертіп кететін еді ғой.
Неге үнсіз кетті екен? Жай әншейін хал сұрасып қайтатын шығар. Орнына тұрған Жамал үй тірлігіне кірісіп кетті. Кеш болды, ғалым әлі келмеді. Сағатқа қарады да телефон нөмірін тере бастады. Алло деп. Ар жақтан ғалымның тілі күрмелеп. Ғалым, қашан келесің жаным? Кешкі асқа күтіп отырмыз балалармен. Ол бүгін бармайды деген Заринаның даусын естіді. Енді сөйлей бергенде ар жақтан телефон тұтқасын тастай салды. Көзіне еріксіз жас келген Жамал бетін жуып келді де балаларға ештеңе сездірмей күлімсіреп дастархан жая бастады. Өзіне ас батар емес, қайта қоңырау шалсам екен, тағы да әлгі әйел алса қайтем. Асханада ұзақ отырған ол тым кеш болып кеткенін кейін байқады. Балалары анасының мұндай келетін бұрын соңды көрмеген. Келіп жағдайын сұрады. Ау, ештеңе болған жоқ күнім. Бүгін кішкене мазам болмай, барып демала беріңдер. Қазір әкең келсе, тамағын беремін, біраз кешігемін деді. Таң ата үйге келген ғалым уылдаймас. Аяғынан тұра алмай, еденге жалп етіп құлады. Бұрын ішпеуші еді. Бәленің бәрі әлгі қатында екенін айдан анық. Жамал ештеңе деместен бөлмесіне кіргізіп төсегіне жатқызды. Ғалым қолынан қысып ұстады да масаң күйде. Жаным менің Жамалым, сені ойлап кетіп қалдым. Маған жармасып, бала кез өтті емес пе еді? Ал ол, деді әр сөзін үзіп-үзіп. Жатып демалшы ғалым, деп Жамал шығып кетті. Таңертең ерте тұрып, Жамал жұмысқа кетті. Ғалым жұмысынан қалып үйде ауырып жатыр. Кеше қалай ішімдік ішкенін өзі де түсінбейді. Зарина ренжимін деп тұрып алды. Амалсыз бір жүзді қағып алды. Осымен болды дегенін көнетін Зарина ма? Тағы, әрі қарай есінде жоқ. Қашан, қалай, үйге келгені мүлде есінде жоқ. Ойланып жатыр, Жамал қалай қарсы алды екен мені? Артық қылық, артық сөз айтып қоймадым ба? Эх, Зарина. Осы мезетте телефон шырылдады. Тағы да сол. Осы саған менен не керек? Неге тыныштық бермейсің? Деді тұтқан ала салып. Айқайлама, ақырын. Кеше ғана басқаша сайрап жатыр едің ғой. Мас адам шындығын айтады, егер білсең. Менің шындығым мынау. Екі құлағыңа жақсылап құйып ал. Менің отбасым, перзенттерім мен сүйген жарым бар. Сол отбасың кеше қайда қалды? Кеше мен сәл қызып қалыппын. Құжаттарын қажет болса келіп алып кет. Кешегі мекен жайдамын, деді тұтқаны қоя салды. Орнынан атып тұрған ғалым дереу киімін іздеді. Қалталарын қарады. Жоқ, көлікте шығар деп сыртқа шықты. Көлікте де жоқ. Сонда мен қалай келдім? Үйге кіріп қайтадан Заринаға хабарласты. Менің машинам сонда ма? Иә, бұл жолы тұтқаны ғалым қойды. Тез киініп сыртқа шықты. Кешегі мекен жайға такси ұстады. Жамал үйге келсе ешкім жоқ. Балалары ата-әжесінің үйіне кеткен. Бөлмеге кірсе ғалым да жоқ. Бұл жолы телефонына қоңырау соқпады. Тағы сол жақта болып қалса деген үрей маза берер емес. Одан да ол сөзді естімей, жақсылықтан үміттене берейінші деп ойлады. Бірақ бүгін де кешке дейін ғалым келмеді. Кешке балалары келді. Астарын ішіп отырғанда үйге ғалым кіріп келді. Түрі өрт сөндіргендей, бірақ ішімдік ішпепті. Жамал сонысына шүкір деді. Артық сөз қозғамай отырып тамақтанды. Балалар өз бөлмелеріне кеткен соң ғалымның өзі әңгімесін бастады. Жамал, кешірші мені. Мен бүгін Заринаға бардым. Көлігім сонда қалып қойыпты. Құжаттарыммен бірге. Соны алып келуге барғам. Кішкене отырып қалдым. Кішкене дегенің кешке дейін бе? Кеше удай мас болып келдім. Ештеңесі есімде жоқ. Рас айтам, кешірші мені. Сол қатын бәле болды ғой басымызға. Байқа, балалардың алдында қарабет болып жүрме, деді де Жамал бөлмесіне кіріп кетті. Ғалымға соңғы сөздің өзі жетіп жатыр еді. Себебі кеше ғана не болған есінде болмаса да, бүгін бәрі есінде. Ол қиянат жасады. Сүйген жарына, перзенттеріне қиянат жасады. Ақ некесіне қиянат жасады. Қалай болғанын өзі де түсінбей қалды. Заринаның не сиқыры барын жанына барса болды тілі күрмеленіп дегеніне көне бетеді. Ғалым болған жайтты ішінде сақтады. Жамалға айта алмады. Қай бетімен айтады, не деп айтады?
отбасы ойран болмай ма? Басқа Жамалдан айырылып қалуға шыдай алмаймын деп ойлады ол ішінен. Істерін істеп алып, есін жиған соң Заринаға кетерінде енді менен аулақ жүр деп ескертті. Сықылықтай күлген Зарина өзіне тым сенімді еді. Көрерміз деп қалған болатын. Өзінің кінәлі екенін біліп, Жамалдың көзіне тіке қарай алмай, ғалым біраз күн қипақтап жүрді. Жамал да бірдеңені сезгендей, баяғыдай еркелеп сөйлеуі, қылымсый күлгені бәрі де тыйылған. Салихалы әйел образына кіріп кеткендей, жаным, сен баяғыша болмай кеттің ғой, баяғың қалай? Бұрын менімен әсілдесіп, еркелеп, құшақтап, орта жасар болдық қой, енді ол қылығымыз ұятты, деп өтірік сылтауратты келіншегі. Ішінде күйеуіне деген реніші мен күдігі қатар арпалысып жатқан ғалымның да іші сезді. Күндер өтіп жатыр. Соңғы күндері ғалым іс-сапармен қалаға кетуді шығарды. Кейде кешігіп оралады, кейде ертесіне келеді. Көлігінің бұзылғанын сылтауратып, басында шын сеніп жүрген Жамал бертін келе күдігі молайып, бірдеңеден сезіктенетін болды. Неге бұл қалаға барғыштап кетті? Бұрын қалаға анда-санда базар ошарға баратын. Онда да болса менімен, бала-шағасымен баратын. Соңғы күндері әр апта сайын баруды шығарды. Арты жақсы болғайда. Жамал ойланып отырғанда күйеуі үйге кіріп келді. Жаным менің, киімдерімді дайындашы. Жол болсын, қалаға кетіп барамын. Осы сенің қалай таусылмайды екен? Енді еріккеннен барып жүрген жоқ шығармын. Бала-шағанын бағып қағу керек. Балдар жас кезде қаражат топтап тірлігімізді істемейміз бе? Білмеймін. Соңғы күндері қала деп алып ұшып тұратын болдың ғой. Дәл бір сол жақта сені күтетін біреу бардай. Осында сандырағыңды қойшы, Жамал. Қиналсаң қоя салшы, өзім ақтаймындаймын деді. Қиналып отырған мен жоқ, деп орнынан тұрды әйелі. Үн-түнсіз жүріп киімдерін дайындады. Ғалымда ештеңе дегісі жоқ. Сөзге келіп қалса Жамал Зарина жайлы бірдеңе айтуынша мүмкін деп ойлады да, тез-тез киініп, ал жақсы отырыңдар, деді де шығып кетті. Жақсы деп Жамал күйеуін шығарып салды. Тағы да қалаға, тағы да. Неге барғыштап кетті? Сұрағанымен айтпайды. Мүмкін ізінен барып көрермін. Қой тыныш отырайын. Мен ойлағандай болмай шықса, ғалымның бетіне қалай қараймын? Жамал түске асқа балаларына тамақ дайындады да базар ошарға оны-мұны әкелуге шықты. Жанына үлкен ұлын ертіп алды. Папа қалаға жай кетті ме? Алдын бармаушы еді, қазір үнемі қалаға кетеді. Жұмысы сонда ауысты ма әлде дейді. Сол жақтан көкөністер шығып жатыр екен. Қайта-қайта сұраныс болып жатыр деп кетті ғой. Баласына айтқан өтірігіне Жамалдың өзі де сенгісі келеді. Бірақ іште қандай да бір күдіктің шылбыры босатар емес. Ұлы екеуі кішкентай базарды аралап үйге азық-түлік алуда. Жамал, қалайсыңдар, деді таныс дауыс. Құрдас келіншек екен. Амандық саулықтан соң құрбы келіншек бір әңгіме айтқысы келіп қипақтап қалды. Жамал түсінгендей киіп танытты да, екі сөмкені ұлына ұстатып үйге бара бер, соңынан барамын деп жіберді. Екі құрбы кішігірім асханаға келіп отырды. Жамал, жүзің солғын ғой, ауырып жүрсің бе? Жоқ, жақсымын. Саған бір әңгіме айтайын деп едім. Әлгі, қалай айтарымды білмей сол. Негізі білгеніңде дұрыс па деп ойлап қалам. Созбақтамай, айтсаңшы, тыныштық па? Менің қайынсіңлім қалада оқиды ғой. Енді ауылдың адамдарын жақсы таниды. Ағасының жолдасын боса да, өткен күні ғалымды көрдім дейді. Жанында сылаңдаған бір әйел бар. Екеуі кафеде тамақтанды, құшақтасып шығып кетті дейді. Анық көзің жетеді ме, расымен ғалым ба деп сұрадым. Жақсы танимын ғой баяғыдан. Үйге ағама келетін деді. Қайынсіңлім сол кафеде жұмыс істеп жүрген. Мүмкін басқа мен шатастырған шығар. Мен де солай ойладым. Бірақ кейін 20 жылдықтан соң күдіктеніп, анықтап сұрап едім, дәл Заринаны сипаттап берді. Жамал тілін тістеп, үнсіз тыңдады. Кенет орнынан тұрды да, асығыспен деп шығып кетті. Үйге жеткенше жылап келген ол, балаларының көзіне түспей бөлмесіне кірді де, ішінен есікті іліп алды. Төсегіне қисайған күйі өкіріп жылады. Ғалымды жек көріп жылады. Заринаны жазғырып жылады. Кешке дейін орнынан тұрмады.
кеш бата балаларын уайымдатпай деп сүйретіліп әрең тұрды. Екі көзі ісіп кеткен. Жуынып ас бөлмеге кірді. «Мам, қашан келдіңіз? Мен сізді неге кешікті деп звондамақшы едім. Көзіңіз ісіп кетіпті ғой». «Я, біраз құрбыммен отырдым да қайттым. Шаршап келіп ұйықтап қалыппын. Көзім ісіп кетіпті ғой содан» деп өтірік айтты. Ештеңеден бейхабар балалары алаңсыз тамақтарын ішіп, өз-өздерімен болды. Түн қоюланып барады. Ғалым бүгін келмеді. Ертеңіне кешкісін үйге оралды. Жамал бөлмеге кірген күйеуін сұрақтың астына алды. Қашқақтап жауап бергісі келмеген Ғалымның көзіне тіке қараған әйелі: «Бізге қиянат жасағаның рас екенін білемін. Өз аузыңнан естімекшімін. Ал айт», деді. Жамалдың көзқарасы өңменінен өтіп кеткен Ғалым тұтығып бір ауыз сөз айта алмай қалды. «Мен не ғой, онда ештеңе жоқ. Телефоныңды берші қане». «Оны қайтесің? Жамал, жас емеспіз ғой, қызғанғаның несі? Ондай ештеңе жоқ жаным. Ондай ештеңе жоқ болса берсеңші көрейін». «Неге жасырасың? Алдындары әр жерде жатушы еді ғой. Қазір қалтаңнан шығармайсың. Код қойып қойыпсың. Демек жасырасың бірдеңені. Қойшы, қайдағыны айтпай. Не жасырам сенен? Көректі не жасыратыныңды». Әйеліңнің сенімінен шығып қалмайын деп телефонын амалсыз қолынан ұстатты. Бірақ Ғалым да аңқау емес. Келерде телефонын тып-типыл етіп тазалап келген болатын. «Визит журналында тап-таза етіп өшіріп тастапсың ғой, WhatsApp-ыңды да». «Я, енді телефонның памяті толып қала береді». «Жарайды», деп телефонын өзіне ұстатты. Өткендегі құрбысы айтқан әңгімені қалай жеткізсем екен деп не айтарын, не айтпасын білмей біраз ойланды. «Қалаға тағы кетесің бе?» «Я, бірақ қазір емес. Өздері шақырса барамын ғой». Осымен әңгіме бітті. Дәлелі болмаған соң Жамал да ештеңе айта алмады. Бірақ аралары баяғыдай емес. Оны екеуі де сезіп, біліп жүр. Арада біраз күн өтіп, Ғалым тағы да қалаға кетті. Дәл сол күні кешкісін әлгі құрбысы үйіне келді. Бұл жолы ол көп нәрсені өзгертетін зат алып келді. Ол әрине Ғалымның суреттері еді. Құрдас келіншек алып келген суреттерден Ғалым мен Заринаның суреттерін көрген Жамал тістеніп біраз отырды. Өз көзімен көрмеген соң бір үміт отының ұшқыны бар еді. Ол да дәл қазір сөнді. Көзбен көрген бәрібір қатты әсер етеді екен. Суреттерге қарап біраз отырды. Ғалым мен Заринаның жанарларынан бейне бір екеуінің бір-біріне деген ынтыққан сезімдерін байқағандай. Өткен жолғы қайын сіңлісі түсіріп алыпты. Оны жеңгесі шығарып алып келіп, отқа май қойғандай болды. Кім білсін, мүмкін дұрыс та жасаған шығар. Егер мұндай дәлелдерді алып келмегенде, ештеңеден бейхабар Жамал қиянаттың көлеңкесінде өмір сүріп жүре берер еді. Кім білсін. Құрбысы кеткен соң Жамал бөлмесінен шықпады. Балалары кешкі асқа шақырғанымен тәбетім жоқ деп асханаға да кірмеді. Соңғы күндері әкесінің қалаға кетуі, жиілегені, анасының мазасыз күй кешіп жүргенін біліп жүрген олар ештеңені түсіне алар емес. Әкелерімен дұрыс сөйлесе алмайды, ал анасы жарытып ештеңе айтпайды. Бұл кезде Ғалымның қаладағы махаббаты жайлы ауыл адамдары да ести бастаған еді. Сонда да керемет отбасыны жаманшылыққа қимай, сеніңкіремей жүрген болатын. Жамал Ғалымды бұл жолы ұзақ күтті. 4-ші күн дегенде келген күйеуін үнсіз күтіп алды. Бала шағасы, әсіресе кішкентайы, мойнына асылып: «Пап, неге келмей кеттің? Басқа келіншек алдың ба ол жақтан?» деді. «О, не дегенің қызым?» «Жоқ, әрине. Мен жұмыспен жүрдім ғой». «Мен де солай деп айттым, бірақ ол сенбеді. Мені мазақтады. Папаңның тағы бір әйелі бар деді», деп кішкентай қызы бұртиды. «Оны кім айтып жүр саған?» «Менің досым айтты. Оған мамасы айтыпты. Гүлнұрмен ойнама, оның папасының 2 әйелі бар депті». Мына сөздерді естіген Жамалдың төбе шашы тік тұрды. «Кім айтты оны?» деп қызының жанына жетіп барды. Қорқып кеткен қызы күлімдеп ештеңе дей алмады. Үй үшін ауыр тыныштық басты. Балалар тағы да әжесінің үйіне кетті. Бұл жолы Жамал өзі жіберді. Ғалыммен жақсылап сөйлесіп алу үшін. «Я, бәрін сезіп біліп, тіпті көріп те жүрміз», деп бастады әңгімесін Жамал. «Жамал, сенікі жөн, артық сөз қажет емес. Мен Заринаны сүйемін. Оның жанында болсам бүкіл әлемді ұмытамын.
мені кешір, мен қалаға бір жола көшемін деді. Жамал қолындағы суреттерді күйеуінің бетіне шашып жіберді. Жерден өз суретін көрген ғалым, сен не, мені аңдып жүрсің бе? Аңдысам не бопты, ал өзің мына қылығыңмен ұялмайсың ба? Балаларың көрсе халім не көшеді деп ойламайсың ба? Ұялмай қалай қарайсың олардың бетіне? 3-4 жылда келін алайын деп отырсың. Өшір үніңді, көрсетші қане осыдан балаларға. Көрсетемін. Жамалдың бетіне шапалақпен салып қалған ғалым жердегі суреттерді теріп жинай бастады. Таяқ жемек түгілі күйеуінен ауыр сөз естімеген Жамал бетін басып отыра кетті. Менің кінәм саған адал жар болғаным ба? Ал балаларыңның кінәсі не? Кішкентайыңнан сөзін естідің емес пе? Олар сол сөзді естуге лайық беді. Балаларды араластырма, бар жағдайларын жасаймын. Өскенде мені түсінеді. Артық менің мазамды алма, деп ғалым аз-маз киімдерін жинап шығып кетті. Жамал мүлде сөйлемеді, қарсылық та танытпады. Сол отырған күйі тапжылмады. Көлігіне отырды да қақпадан шығып кетті. Жамал не істерін білмей, ата-енесінің үйіне келді. Үлкендерді жинап, бар жағдайды айтты. Басында балаларына сеніңкіремеген олар суреттерді көріп үнсіз қалды. Қайын-атасы түнерген күйі ештеңе дей алмады. Ал қайненесі бәрібір ана емес пе? Баласын жамандыққа қимады. Тіпті Жамалды кінәлағандай ма қалай өзі? Жас емессің ғой, бір күйеуіңе ие болмайсың ба Жамал-ау? Апау, не деп отырсыз? Мен сыртымыздан не тындырып жүргенін қайдан білейін? Өзі, доғарыңдар, маған қаладағы әлгінің адресін беріңдер, деді қайнатасы. Мен білмеймін, сыныптасы Зарина екенін ғана білемін. Ал, жақсы, оны өзім бір жақты етемін. Сендер үйге қайтыңдар, деп атасы сөздің тоғытерін айтты. Үйге келген соң да балалары жан-жақтан сұрақтың астына алып, Жамалды қыспақ қалды. Үлкен ұлы бәрін тиіп тастады да бөлмелеріне жіберді. Ұлының ер жетіп қалғанын енді ғана байқаған Жамал көзіне жас алып, бәрін айтып берді. Сонда да әкелерін жек көріп кетпесін деген мақсатпен барлығына Заринаны кінәлап тұрып айтты. Дегенмен папаның да кінәсі бар. Өзіне берік болса ешкімде зорлап ұстай алмайды ғой. Бізге мейлі, қарындастарыма обал. Олар мұндай ауырлықты көтере алмайды мам, деді ұлы. Арада біраз күн өтті. Ғалымжаннан ешқандай дерек болмады. Бұл уақытта туған туыс, бала-шаға, ауыл-аймақ, сыныптастары бұл әңгімемен ауыздықтанып үлгерген еді. Енесі баласын жамандыққа қимай, бар кінәні келініне жылы итеріп, жаман атты қылып шығара салды. Әрине, көз құлағы бар адамға тайға таңба басқандай бәрі анық емес пе? Қанша баласын ақтап алғысы келгенімен, жұрт Жамалдың қандай әйел екенін қанық қой. Тіпті сыныптастарының өзі Ғалым мен Зарина екеуінің ара қатынасты үзе бастады. Күндер біркелкі өтіп жатыр. Жамал да балалары да ғалымсыз өмірге бірте-бірте көндігіп келе жатыр. Есесіне қайын жұртымен жақсы араласып, балаларды ата-әжесіне жиі жіберіп тұрды. Қайнатасы қалаға іздеп барып, ғалыммен сөйлескенімен одан нәтиже болмады. Әкесін есік аузынан қайтарған ұлы өмірлік етіп Заринаны таңдаған болатын. Қарт кісі жанары суланып, ауылына қайтты. Тіке Жамалдың шағырына тартты. Шырағым, саған ризамын. Екі дүниеде де тілеуіңді тілеп өтемін. Ақыл кірсе қайтып оралар. Ол кезде кешіру кешірме өз қолыңда. Араласып ақыл айтпаймын, ал мен үшін ондай ұл жоқ, болмаған да деп есептеймін, деп шығып кетті. Атасының өктем сөздері Жамалға жұбаныш бола алмады. Өкіріп жылаған ол бала-шағасының болашағына ғына алаңдаулы еді. Тіпті алыстағы төркініне де бір ауыз айтып жамандамады. Іште егіле беріп ауру тапты. Күнде бір жері сырқырап жатып қалады. Қан қысымы қайта-қайта көтеріліп, ауруханаға да жатып шықты. Бұл кезде ғалымның осы уақытқа дейін жинаған қаражатының түбі көрініп, Заринаның мазасы кете бастаған болатын. Ғалыммен жиі сөзге келіп, сұраған қаражатымды тауып бере алмадың деп шу шығаратын болды. Айналайын, мен сенің әлгі қатының сияқты салпы етік емеспін. Менің өзімнің жеке бас күтіміме айына 100 000 керек. Салонға, спаға, массажға баруым керек. Мені қамтамасыз ете алмасаң,
ауылдағы етегі шаңға оратылған қатыныңнан неге ажырап келдің? Тіліңді тартып сөйле, Зарина. Жамал ондай салпы етек қатын емес. Ол ауылда тұрса да өз күтімін ұмытпайды. Бірақ сен секілді ауаға шашпайды ақшасын. Қоя қойшы, ғалым. Несіне мақтап отырсың маған? Өзің емес пе, ойбай, саған деген махаббатым жүрек түкпірімде әлі сақтаулы екен деп еңіреп келген. Я, олай дегенім рас, бірақ сен де мені шын сүйеді деп ойладым. Мен бе? Деп рахаттана күлген Зарина көзін сүзіп ғалымға қарады да, жаным менің, мен ешкімді сүймеймін. Наоборот, жұрттар мені сүйсін. Менің жағдайымды жасасын. Жасай алмайды ма? Есік ашық. Сонда маған кет деп тұрсың ба? Ақшаң болса қал, болмаса айда ауылыңа, қара сирақ қатыныңа. Оңбаған ардан безген. Кім ардан безген? Мен бе, әлде 4 баласын қатынын тастап кеткен сен бе? Сен бар ғой, барып тұрған. Сен үшін отбасымды тастап, әкеме қарсы шығып жүрген менде еш жоқ екен. Я, мен сондаймын, ал сен мен үшін көптің бірі, көттің кірісің. Жұдырығын түйіп тұрған ғалымды көріп, сескеніп қалған Зарина, ұрмақшысың ба? Қазір-ақ ұстатып жіберемін. Өмір бойы түрмеде шірейсің. Хайуан, деген ғалым тез-тез заттарын жинап бастады. Сыртқа шыққан ол ойланып тұр. Қайда барамын? Ауылға қай бетіммен барамын? Ата-анамды жерге қараттым. Отбасымды өсекке қалдырдым. Кім күтіп отыр мені ауылда? Ақырын басып жүріп келеді. Не де болса 2 қолға 1 күрек. Жұмыс тауып, ақша тауып керек. Осында қаламын деп шешті. Ғалымның Заринадан кеткеніне 2 айдай уақыт болды. Қара күздің соңы, қысқа айналып жатқан шақ болатын. Құрылыста істеп жүрген ғалымның да жұмысы аяқталуға жақын. 2 айда әжептәуір ақша топтады. Бірақ алды қыс. Құрылыс тоқтайды. Енді басқа жұмысты қарастыру керек. Жұмыстан шығып, қала көшелерін жағалап келеді. Заринаға ақша тауып беремін деп көлігін де сатып жіберген болатын. Көлік жуу орталығына көзі түсіп кетті. Жұмысшы балдар керек деп жазып қойыпты. Барып, жұмыс сұрап, келесі 7-ден бастап осында істейтін болып келісіп қайтты. Кешке жалға алған пәтеріне келіп, кешкі асын ішіп отырып ұзақ ойланды. Қашанғы бұлай жүре беремін? Кімге? Не үшін? Кім үшін жұмыс істеп жүрмін? Отбасым болмаса, ата-анам болмаса, маған ақшаның не керегі бар? Ауылға қайтып кешірім сұрасам бекен. Кешірмесе ше, тағы біраз бола тұрайын. Ғалым құрылыстан шығып, көлік жуу орталығына орналасты. Бұл жерде де жақсы ақша табады. Күнделікті пайызынан бөлек көлік иелері қосымша тиын тебен тастап кетеді. Бір күні көлік жуу орталығына 2 бірдей танысы келді. Алдымен Заринаны көрді. Соңғы үлгідегі қымбат көлікте отыр. Жанында көлік иесі, еңгезердей бұжыр бет үлкен кісі. Сірә қалталы біреу болып тұр ғой. Өзінің мына сиқын көрсетуді қаламаған ғалым ішке кіріп кетті де, жанындағы жас жігіттерге әлгі көлікті жууды тапсырды. Олар кеткен соң Заринадан ертерек құтылғанына шүкіршілігін айтып отырғанда тағы бір көлік кіріп келді. Алыс жолдан келе жатқаны көрініп тұр. Көліктің сырты сатал-салтал балшықтанып кетіпті. Мына көлік деп қарап тұрып қалды. Жазбай таныды. Сыныптасы, құрдасы. Беріктің көлігі ғой. Көлік ішінен Берік түсіп келе жатыр. Ғалымды көріп құшақ жая амандасты. Екеуі біраз әңгімелесіп тұрып қалды. Бұл жерде жұмыс болған соң ұзақ тұра алмады. Бүгінге сұранып Берікпен біраз жер тарқатайын деп көлікке отырды. Бұрылып қараса, келіншегі де бар екен. Бір дәмханаға келіп, үшеуі тамақтануға кірісті. Я, не тіршілік? Ол жерде біраз болды ма істеп жатқаныңа? Деді досы. Әңгімені орағытып отбасылы жайлы сұрамауға тырысқанымен, ғалымның өзі бастап бәрін ашық айтты. Досым, мені шайтан азғырды. Естіп біліп жүрген шығарсыңдар. Осылай жағдай, Заринаның алғашқы да, соңғы да адамы мен емес. Ол өзіне кезекті қалталы біреуді тапқан. Ал мен ауылға баруға бет жоқ. Осында күнімді көріп жүрмін. Ауылға жүрсеңші бізбен. Жамал оншалықты қатыгез емес еді ғой. Кешіреді. Шын сүйсе кешіреді. Балаларың да сені сағынып жүр ғой.
Кішкентай қызың сені іздеп ішігіп ауырып қалған өткенде. Жамал да ауруханаға жатып шықты. Неге? Жамал ауырып қалды ма? Аздап қан қысымы көтеріліп, Берік пен келіншегі қалаға қонаққа келген екен. Ертең қайтатын көрінеді. Қалайда ғалымды алып кетпекші. Ертеңіне үшеуі жолға шықты. Бүгінде ғалым отбасымен бірге жаңа жұмысқа орналасқан. Жамал өз жұмысында, балалары ер жетіп, бой жетіп келеді. Үлкен ұлы биыл жоғары оқу орнына оқуға түсті. Баяғыдай керемет отбасы болмаса да, бір-біріне деген өліп өшкен сезімі болмаса да, арада сыйластық бар. Жамал үнемі ұл қыздарына әкелерін сыйлатқызып отырады. Әкең біледі, әкеңнен сұра, әкең шешеді. Әкеңе айт деген сөздерді естіген сайын, ғалымның ар ұяты маза бермей, қысылып жанарын тайдырып кетеді. Іштей ойлады, неткен құдірет бар Жамалымда. Бәрін ұмытып, балаларға үлгілі әке етіп көрсетіп, менің қиянаттарымның бірін де еске түсірмейді. Неткен әйел бұл. Осындай әйелді қалайша мен Заринамен алмастырмақшы болдым. Қалай менің көзімді шел басты. Кешір мен Алла, кешірші мен Жамал. Әр кез балаларына қараған сайын басы төмен, жүзі солыңқы болатын. Әрине, оны сыйламай, баяғыны қозғап жатқан ешкім жоқ. Өзінің ар намысы жіберер емес. Қанша уақыт өтсе де, өзін кінәлі сезініп, ішер асын да дұрыс іше алмай, оның тағы бір себебі бар болатын. Ол әкесі. Отбасына оралғалы бері әкесімен әлі сөйлескен емес. Кешірім сұрап барғанда, сендей балам жоқ деп, дәл өзі секілді есік аузынан шығарып салған болатын. Оны Жамал да сезіп жүр. Бүгін демалыс, көктемнің жайма шуақ күні. Бүгін ерекше атты. Жамал балаларды оятып, бүгін ата-әжесіне баратын айтып қуантып қойды. Тек бұл хабардан ғалым қуана қоймады. Бармай-ақ қойсақ болмайды ма, Жамал? Барамыз, уайымдама, бәрі жақсы болады, деп келіншегі ғалымның қолынан қысып ұстады.